Бүгін біз дивизион құрамында далалық оқу полигонында тактикалық оқу жаттығуын өткіздік. Біздің қолданған қаруымыз гаубица Д-20 қаруы, калибрі 152 мм. Мен өзім көздеуші ретінде 8 есептік құрамында жұмыс атқардым. Шынымды айтсам, бұл менің ең бірінші рет штаттық қарумен оқ атуым еді. Шынымды айтсам, эмоциямды сөзбен жеткізу қиын. Толқып тұрмын, қуанып тұрмын. Бір жағынан абырой мен мақтаныш та бар. Біздің есеп топ команда ретінде жинақы жұмыс атқарып, алдыңғы қатарлы есеп топ бола алдық. Жалпы айтқанда, осы оқу полигондағы тактикалық оқу жаттығуы біз үшін өте әсерлі, пайдалы және керемет өтті деп айта аламын. Барлық сарбаздар есеп топ құрамында жұмыс атқарып, жақсы және өте жақсы деген бағалар ала алды.